сенат жандағы жас сарапшылар клубының бастамасымен іске асып жатқан талдау мектебіне оқудың үшінші кезеңі басталды жобаға сенат төрағасы мәулен әшімбаев қолдау білдіріп тәжірибесімен бөлісті үшінші кезеңге қатысуға 400 жүзден астам адам өтінім түскен конкурстық комиссия алпыс адамды іріктеп алды олар аналитикалық құрылымдарда мемлекеттік басқару жүйесінде ұлттық компанияларда ғылыми зерттеу институттарында және басқа да түрлі салаларда тәжірибесі бар сондай ақ phd ғылыми дәрежесіне ие мамандар жаңа кезеңде оқыту бағдарламасы қазақстанның орнықты даму тақырыбына арналып отыр к сожалению сегодня стране өкінішке орай қазіргі таңда елімізде аналитикалық қабілеті жоғары білікті мамандар даярлайтын арнайы жүйе жоқ көбіне бұл жұмыс жүйесіз жүргізіліп тиісті деңгейде тиімділігін көрсете алмай келеді сондықтан біз кәсіби сарапшыларды шақырып оларға жас әріптестерімен өз тәжірибесін бөлісуіне мүмкіндік беретін алаң құрдық